Бокстан Атырауда өтіп жатқан ел чемпионатында ширек финалдық жекпе-жектер өтуде. Осы күнге дейін 81 мен 91 келіден жоғары салмақ дәрежелеріндегі жартылай финалға жолдама алғандардың есімдері белгілі болды. 81 келіде Дәурен Ерлеусінов пен Алмат Серімов ақтық сын жолдамасы үшін қолғап түйістіретін болса, аса ауыр салмақта Жан Касабуцкий, Олег Букаев пен кездеседі. Сол секілді Антон Пинчук та жартылай финалда. Ел чемпиондарының есімі 28 қараша күні белгілі болатындығын айта кетейік. На данном чемпионате бұл сында ұлттық құрама сапына іріктеу жүреді және халықаралық бокс федерациясының жаңа жобасы АИБА кәсіпқой бокс сериясында Қазақстан атынан сынға түсетін команда сапы жасақталатын болады.